Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Елімізде зейнетақыға қатысты мәселе көтерілді. Заң жобасы мәтінінде былай көрсетілген: жасына байланысты зейнетақыға және еңбек сіңірген жылдар үшін зейнетақы төлемдеріне жұмсалатын қаржы 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап олардың мөлшерін 7%-ға көтере отырып ескерілген деп көрсетілген. Халықтың біршама бөлігі осы кезге дейін еткен еңбегінің зейнетін, былайынша айтқанда зейнетақысын алғысы келеді, бірақ үкімет қаншама уақыттан бері осы істі ұзартып келеді. Тіпті зейнетақы төңірегінде үлкен айқайда шыққаны белгілі. Бұл халықтың билікке деген сенімсіздігіне әкелетінін түсіну керек. Енді осы зейнетақы қорындағы жинақтардың бөлігін кімдер пайдалана алатыны туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов былай деп жауап берді. Жалпы осы мүмкіндіктерді 721 мың қазақстандық пайдалана алады, деді министр. Ал депутат Айқын Қоңыров өзінің депутаттық сауалында 60 жастан асқан адамдардың індетке қарсы шараларын қарастыруды ұсынды. Айқын Қоңыров осындай індет кезінде жасы келген адамдарға қатысты былай деді: бұл қосымша қауіпсіздік шараларын қажет етеді. Қазақстанда аға ұрпаққа үлкен құрметпен қарау дәстүрлі түрде қабылданған. Құрметтеу культі ақсақалдар бала кезінен бастап жатыр. Қарияларды мұқият және қамқорлықпен қоршау бұл біздің қоғамымызға тән құбылыс, деді. Депутат Қазақстандағы барлық азаматтардың зейнеткерлік жасын 60 жас деп бекітуді ұсынды. Депутаттың бұл бастамасына қоғамда түрлі пікірлер айтылып жатыр. Үлкен кісілерге еңбегінің жемісін беру керек. Олар осы кезге дейін түрлі салада жұмыс жасап, еліне қызмет етіп келді. Парламентте отырған депутаттардан бастап түрлі шенеуніктердің жастары келген кісілер орындарын жастарға беріп, өздері зейнетке шығу керек. Ал сіз 60 жастан зейнетке шығуды көтеріп отырған депутаттың бұл ұсынысын қолдайсыз ба?